жамбыл облысы сарысу ауданы жаңатас қаласы сәкен сейфуллин атындағы орта мектептің биология пәнінің мұғалімі арстанова ақмарал айымбекқызы 7 сыныпқа арналған сабақтың тақырыбы гүлдің құрылысы тозаңдану түрлері өсімдіктердегі ұрықтану туралы түсінік және зиготаның түзілуі қосарлы ұрықтану оқу мақсаттары өздігінен және айқас тозаңданудың салыстырмалы артықшылықтарын сипаттау гүлді өсімдіктердегі қосарлы ұрықтанудың маңызын сипаттау сабақтың мақсаты 1. Гүлдің құрылысы және тозаңдану түрлерін анықтайтын болады 2. Гүлді өсімдіктердегі қосарлы ұрықтанудың маңызын түсініп сипаттайды бағалау критерийлері 1. Гүлдің құрылысы тозаңдану өздігінен тозаңдану айқас тозаңдану туралы алған білімдерін қолданады 2. Қосарлы ұрықтанудың механизмі мен маңызын түсіндіреді шалар пайда болады гүлдің ішінде аталық және аналық орналасады аталық аталық жіпше мен тозаңғаптан тұрады тозаңдандері немесе аталық жыныс жасушалары тозаңғапта түзіледі аналық аналық аузынан аналық мойнынан және түйіннен тұрады аналық жыныс жасушалары түйінде орналасқан тұқым түзілу үшін тозаңдану жүру қажет тозаңдандері аналық аузына келіп түсуі керек тозаңдану үдерісі жел немесе су арқылы және бунақ денелілер мен құстар арқылы жүзеге асады тозаңданудан кейін өсіп спермиялардың жұмыртқа жасушасына баратын жолы тозаң түтігін түзеді спермия жұмыртқа жасушасына келіп жеткеннен кейін ұрықтану жүреді яғни жыныс жасушаларының қосылуы ұрықтанудан кейін тұқым бастамадан тұқым ал түйіннен жеміс дамиды тозаңдану дегеніміз өздігінен аталықтың аузынан аналықтың аузына келіп түсуі тозаңданудың екі түрі бар олар өздігінен тозаңдану және де айқас тозаңдану ішінде екі жасушадан тұратын тозаң аналық аузына келіп түседі генеративті жасуша бөлініп екі спермия ал вегетативті жасуша өсіп тозаң түтігін түзеді бұл тозаң түтігі ұрық қапшығына ашылады спермиялар тозаң түтігі арқылы келіп ұрық қапшығына түседі спермиялардың біреуі жұмыртқа жасушасымен қосылып зигота түзеді зиготадан ұрық дамиды екінші спермия ұрық қапшығындағы орталық жасушамен қосылып эндосперм түзеді эндосперм қоректік ұлпа гүлді өсімдіктердегі бұл үдерісті қосарланып ұрықтану деп атайды тұқымның сыртқы қауызы ұрық пен эндоспермді қорғап тұрады түйіннің қабырғасынан тұқымды қоршап тұратын жеміс қауызы жеміс қабы дами міне осылайша жеміс түзіледі гүлдің құрылысы күрделі гүлдің сыртын жасыл түсті тостаған жапырақшалар мен түрлі түсті күлте жапырақшалары құрайды екеуі бірігіп гүл серігін қоршайды сонымен тозаңдану дегеніміз аталық тозаңның аналықтың аузына барып түсуі тозаңданудың екі тәсілдері болады 1. Өздігінен тозаңдану 2. Айқас тозаңдану өздігінен тозаңдану дегеніміз бір гүлдегі аталығындағы тозаң осы гүлдің аналық аузына келіп түсуі айқас тозаңдану бір өсімдіктің тозаңы сол түрге жататын екінші бір өсімдіктің аналығына жеткізіп отырады өздігінен тозаңданатын өсімдіктерге бидай зығыр бұршақ үрме бұршақ және картоп жатады айқас тозаңдану бунақ денелер арқылы жел арқылы су арқылы және құстар арқылы тозаңданады бунақ денелер арқылы тозаңданатын өсімдіктердің белгілері 1. Гүлдері ірі немесе ұсақ бірақ гүл шоғырға жиналған 2. Күлтесі ашық реңді иісі және шірнелігі болады жел арқылы тозаңданатын өсімдіктердің белгілері гүлдері ұсақ реңсіз иісі және шірнелігі болмайды тозаңдар көп олар жеңіл ұсақ және құрғақ ағаштар және бұталар оның ішіне қайын терек емен кіреді ұрықтану ұрықтану дегеніміз аталықтан жабысқақ сұйықтық бөлінгенде аналық аузына түскен соң жіңішке түтікше шығарып өнеді
тозаң түтікшесі ұзарып, аналықтың жатынына жетеді. Жатындағы көп жасушалы тұқым біршігінің ішінде жұмыртқа жасушасы және ең ірі жасуша болады. Тозан түтікшесінің ұшында ірі ядролы екі жасуша болады. Тозан түтікшенің ұшы тұқым біршігімен тескенде екі жасушаның біреуі жұмыртқа жасушасымен қосылып ұрықтанады. Екінші жасуша тұқым біршігінің ең ірі жасушасымен қосылады. Мұны қосарлы ұрықтану деп айтамыз. Бұл құбылысты алғаш ашқан ғалым Навашин. Енді тапсырма. Бірінші тапсырмада өсімдіктердің тозаңдану тәсіліне қарай бөлеміз. Яғни өсімдіктер желмен тозаңданатын өсімдіктер, жәндіктермен тозаңданатын өсімдіктер берілген, солардың жазып шығамыз. Екінші тапсырма. Желмен тозаңданатын және жәндіктермен тозаңданатын өсімдіктердің белгілерін, номерлерін жазып шығамыз. Белгілер берілген желмен тозаңданатын және жәндіктермен тозаңданатын. Астында сөйлемдер берілген, соларды сәйкестендіріп жазып шығамыз. Берілген сұрақтарға ауызша жауап береміз. Бірінші, тозаңдану дегеніміз не? Екінші, гүлді ұрықтанудан кейін не пайда болады? Үшінші, ұрықтанудың мәні неде? Біз аталықтың тозаңынан аналықтың тоза аузына барып түсуі. Соны тозаңдану дейміз. Гүлде тозаңданудан кейін не пайда болады дейміз. Ұрықтанудың мәні неде? Ұрықтанудың мәні аталық және аналық жыныс клеткаларының ядролық қосылуы. Кері байланыс. Бүгінгі сабақта түсінген болсақ, тақырып бойынша алған керекті ақпараттарды чемоданға саламыз. Сабақта керек емес болған артық дүниені қоқыс жәшігіне салыңыздар. Үшінші, бүгінгі ақпараттың ішінде әлі оқуым керек, толықтыруым керек дегендер болса, ет тартқышқа салыңыздар. Осымен сабақ аяқталды. Назар қойып тыңдағаныңыздарға рахмет.